қылмыс үстінде құрықталды. Қарағанды пәтерлерінің бірінде 11 миллион теңге ақшамен қомақты мөлшерде алтын тоналды. Алайда күдіктілер іс суытпай пәтерде қолға түсті. Қылмыстық оқиғаның қалай өрбігені жайлы тілші тарқатсын. Михайлов бөлімінің криминалдық полиция қызметкерлері үлкен ұрлықтың алдын алды. Күдіктілерді қылмыс үстінде ұсталды. Тосыннан болған тексеріс кезінде үй маңындағы көлік жүргізушісі ымыраластарын күтіп отырған анықталған. Ардынша пәтер тонаушылар бой көтеріп, бірден іс суытпақ болған. Пәтер ұрлық бойынша үш күдік ұсталды. Олар оның алдында да бұл пәтер ұрлық бойынша жаза тартылған, сотталған азаматтар. Анықталғандай қылмыскерлер көздеген пәтерге кіріп 11 миллион теңге сомасында ақшалай қаражат және алтын бұйымдары бар сейфті тонаған. Жалпы шығын көлемі 20 миллион теңгені құрайды. 28-35 жас аралығындағы үш ер адам ұсталды. Екеуі Семей, ал біреуі Қарағанды тұрғыны. Ақсәуле Селхан, Николай Шевелев, 5-ші арна.